52-57 жылдарда Асқар Закаричтің лекциясын тыңдағам. Ол кісі белгілі геометр, білім министрлігінде істеген, жоғарғы кеңесте істеген, ол кезде Каспи дейтін, қазір педагогикалық университет, негізі сонда істеген. Кейін мынау 52 жылдан бастап, ол кезде Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университетінде геометрияден лекция оқыды бізге. Бір қарағанда жұмсақ адам сияқты, бірақ қоғам қайраткері, үкіметте жоғарғы орындарда жұмыс істеп жаңа айтқандай, өзінің принциптері, ойлары болатын адам. Бізге қосымша лекция оқығанда өмірдегі кейбір әңгімелерінде айтып беретін, ол соғысқа қатынасқан, өмірлік тәжірибесі өте мол адам болатын. Осы университеттің қалашығына жер алып, оны Кеңестер одағының осындай үлкен құрылыстарды салатын орындарына тіркетіп, бірінші жұмысты бастаған осы кісі. Әрине кейін оны іске асырып, жұмыс бәрін бітірген Жолдасбеков Өмірбек Арысланович. Бүгінгі мынау Кеңес залын университеттің Закаричтің атына беріп атқаны өте жақсы. Себебі мынау университетте Жолдасбековтен бұрынғы ректорларды білмейді көбі. Қарамайды. Міне бүгіннен бастап жұрт Закарин деген біледі, оның алдында біраз жақсы ректорлар болған. Мына осындай өмір тарихына қарау үшін бүгінгі істер өте жақсы керек істер. Әрине Асқар Закарич сияқты фронтовик, үлкен қоғам қайраткері, педагог, ғалым, ол халқымыздың есінде, жастардың есінде, болашақтың есінде болу керек. Сондықтан бүгінгі іс өте жақсы істеп есептеймін. Оған мен қуана алыстан келіп жатырмын.